Kazakstan'da bulan bulay eyeline kol götürgenler sottalıp, pedofiller ömür boyuna bas bostandığından ayırlat. Köpten beri koğam talqısında jürgen zañ jobasın bugün mäjlismendir birinşi okulumda makuldat. Mañızdı kujatta suicidke itermelegendirge de jaza koldanu karastırılgan. Kazakstan'da hazırkı künü küyüp tırgan bir mesele osu tırmıstık zorluk zombılık. Soñğı 7 ayda üydegi janjalğa qatıstı 50 000 jağday tirkelipti. Arız şağımnıñ teñ jarımına әкімшілік іс қозғалған. Ресми дерекке сүйенсек, жыл сайын елде 80 әйел таяқтың астында қалып, тирандардың қолынан қаза табады. Қазіргі қолданыстағы заң бойынша олар бар болғаны әкімшілік жауапкершілікпен құтылып келген. Ендігі жерде жаза қатаңдатылады. Денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру бабы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде болды. Сәйкесінше жазада әкімшілік жана штраф негізінде болды. Бүгінгі таңда дәл осы бап бізде қылмыстық кодексқа енгізіліп отыр. Ол жерде кәдімгідей жаза құқық бұзушылық ретінде белгіленіп отыр. Заң жобасында зорлық зомбылықтан бөлек азаматтың жеке басына қол сұғып қатыгездік танытқандарға да шара қолданылу ұсынылып отыр. Жәбірленушінің денсаулығына жеңіл зиян келтірсе, 200 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл арқалайды. Мұнымен қоса 200 сағатқа дейін қоғамдық жұмыстарға тарту тағы бар. Отбасында ойран жасап, үйінің берекесін қашыратындар енді бала шағасымен бірге тұра алмайды. Билеті жоқ балаларды жарты жолда қоғамдық көліктен түсіріп кететін пысықайлар да енді заңмен жазаланады. На сегодняшний день бұл норма 14 жасқа дейінгі балаларға қатысты қолданылады. Кейде кішкентай баланың ақшасы жетпей қалуы мүмкін. Салдарынан олар көшеде тоңып қалып жатады. Басқа да қатерлі жағдайларға ұшырауы мүмкін. Сондықтан осындай оқиғалардың алдын алу үшін арнайы норма енгізіліп отыр. Ендігі жерде жауапкершілік автобус жүргізушісі мен кондукторға қатысты болады. Құзырлы орган өкілі Ұлытаудағы жаға ұстатқан жағдайға қатысты да жаңалықпен бөлісе кетті. Өгей балаларын құлдықта ұстаған безбүйрек ана 2 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазір 2 бап бойынша қылмыстық іс қозғалған. Күдікті әйел әзірге уақытша ұстау изоляторында бола тұрады деді министрдің орынбасары. Камшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Тасна Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.